Амансыздар ма, қымбатты көрермен, оңтүстік арнасында бүгінгі әңгіме хабары. Біздің студиямыздың бүгінгі қонағы Түлкібас ауданының әкімі Нұрбол Тұрашбеков мырза. Бүгін өзіңізбен Түлкібас ауданының әлеуметтік экономикалық даму деңгейі жайында сөз қозғайтын боламыз. Олай болса, сұрағымыздың алғашқысын осы ауданның жалпы экономикалық жағдайы туралы соңғы уақытта қандай өзгерістер болып жатыр, осы жайында тоқталып өтсеңіз. Жалпы ауданымыздың әлеуметтік экономикалық жағдайына тоқталатын болсақ, біз соңғы екі жылды салыстырғанда өндіріс көлемінде де, өнеркәсіп көлемінде де, жалпы кәсіпкерлік саласында да алға ілгерілеушілік бар. Оны былай атап өтетін болсақ, өңірлік өнімнің өзінде 2015 жылы 54 миллиардқа өндірілген болса, 2016 жылы біз оны 61 миллиардқа өндірдік. Сонымен бірге өнеркәсіп өнімінің көлемі 2016 жылы 17 миллиард болатын болса, осы жылдың 10 айының өзінде біз 18 миллиардтан астам өнім өндіріп отырмыз. Бүгінгі таңда ауданның жалпы барлық әлеуметтік экономикалық жағдайы, ол жердегі біздің ауыз су мәселесі, жол мәселесі, көгілдір газ мәселесі, барлық ауданда 15 ауыл округімен 62 елді мекен болатын болса, соның 95-98 пайызы қамтылған. Білім саласында да біздің үш ауысымда оқитын мектептеріміз жоқ. 58 ауданда білім ошағы бар. Сол жерде балалар білім алады. Жалпы жыл өткен сайын ауданның әлеуметтік экономикасы жоғары деңгейде дамып келеді деп айтуға болады. Жалпы келесі жылы аудан 90 жылдық мерейтойын атап өткелі жатыр. Осыған байланысты қандай шаралар дайындалып жатсыздар? Енді келесі жылы біздің ауданымызға 90 жыл болады, өздеріңізге мәлім. Ол бойынша бір қатар біздің алда жоспарлап отқан жоспарларымыз бар. Келесі жылы атқаратын боламыз. Ол бірінші кезекте біздің ауданның тарихы туралы, табиғаты туралы, ауданнан шыққан азаматтарымыз туралы кітап, энциклопедия ретінде кітап шығарсақ та деген жоспарымыз бар. Сонымен бірге біршама мәдени іс-шараларды ұйымдастырып, жыл көлемінде ауданның 90 жылдығын аясында жұмыстар атқарылады деген ойдамыз. Сол жоспарларымызды бүгінгі таңда жасауда, келесі жылдың мүмкіншілік болса, енді өздеріңіз бірге көретін боласыздар. Нұрбол мырза, енді өзіңіз тілге тиек етіп қалғанда, жаңағы ауылдың белгілі азаматтар туралы кітап шығарсақ деп жатырсыз. Жалпы осы азаматтардың ауылдан түлеп ұшқан, қанат қаққан бүгінгі сондай абыройлы тұлғалардың ауылға, қаншалықты ауданға көмегі тиіп жатыр. Осы елбасының туған жер бағдарламасының аясында да атқарылып жатқан шаруалар аз емес шығар. Біршама елден шыққан облысымызға белгілі, республикамызға белгілі азаматтарымыздың арқасында туған жер бағдарламасының аясында демеушіліктерінде ауданның абаттандыру жұмыстарында, мәдени ошақтарда, кітап қорларын көбейту жағында енді біршама жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта ол жұмыстар ары қарай да өзінің жұмыстарын жүргізеді деген ойдамыз, елден шыққан азаматтармен бірге. Енді өзіңіз аудан басшысы ретінде осы азаматтарға бәлкім көңіліңіз толады ғой? Иә, әрине толады. Енді жалпы Түлкібас ауданы дегенде барлығымыздың ойымызға бірден келетін ол алма. Алматы қаласынан кейінгі алмасымен танымал, бүкіл Қазақстан осы сұрап, іздеп тұрып жейтін алма, бұл Түлкібастық алма. Енді осы брендтеріңізді қаншалықты аудан экономикасын дамытуға пайдаланып жатырсыздар? Енді өзіңізге белгілі, біздің ауданымыздың табиғаты, оның барлығы біздің алма жеміс ағаштарын егуге қолайлы болғандықтан, соңғы жылдарда, ол енді бұрыннан өзі Түлкібас ауданының алма бауымен белгілі болса, соңғы жылдары ол жұмыстар жанданып келеді. Бүгінгі күнде ауданымызда 3077 гектар алма бауымыз бар, жеміс ағаштарымыз бар. Сол 42 шаруа қожалықтар өз шаруаларын алма өсірумен айналысады. Оның ішінде атап өтетін болсақ, бізде үш ірі жауапкершіліктері серіктестіктеріміз бар. Шақпақ ауыл округындағы Кентау жауапкершілік шектеулі серіктестік, Түркия елінің мемлекетімен бірлесіп, сол жақтың кәсіпкерлерімен бірлесіп, 110 гектар жерге алма бауын отырғызып, осы жылы бірінші жыл 1700 тоннадай өнім алды. Екінші біздегі жауапкершілік шектеулі серіктестігіміз Мөлдір. Ол да Түркия мемлекетімен бірлесіп, 120 гектар жерге осы 2017 жылы бау екті, енді алдағы күндерді келесі жылдарда өнім алады деп күтілуде.
сонымен бірге 2004 жылдан бері қарай ауданымызда бау шаруашылығымен, алма бау шаруашылығымен айналысып жүрген Көктал жауапкершілік серіктестігі бар. Ол жерде 240 гектар жерге алма бау егіп, бүгінгі күнде нақты жемісін жеп отыр. Жоспар бойынша осы жылға біз 355 гектар жерге алма бау егеміз деген жоспарланған болатын болса, 383 гектар жерге бау егіп, жоспарды асыра орындадық деп айтыламыз. Сонымен бірге биылғы өніміздің жақсы алынуына байланысты өткен жылмен салыстырғанда, мысалы өткен жылы бізде 18 мың тонна алма бау алынатын болса, осы жылы 24 мың тонна алма жемісі өнімі алынды. Сонымен бірге біздің ауданымызда өзіміздің кіші цехтарымыз бар. Сол цехтарда сол алмадан өзінің шырын жаңа сусындарымызды шығарып, аудандағы балабақшаларға, мектептегі асханаларымыз қамтылып, өзіміздің оқушыларымыз мен сәбилерімізге сол нақты сол өзіміздің алмамыздың соғынан қамтамасыз етіп отырмыз. Тамаша. Нұрбол мырза, енді өзіңіз әлгінде ғана айтып отырсыз ғой. Биыл қарап отырсақ, рекордтық көрсеткіште өнім жинадыңыздар, иә? 24 мың тонна алма деген бұл өте керемет сандар. Енді бұл өнімді қайда жолдап жатырсыздар? Енді Түркия мемлекетімен инвесторлар келіп жатыр деп жатсыз. Бұл экспортқа шығып жатыр ма, әлде тек өзіміздің елді ғана қамтып? Әлде қазіргі уақытта біздің өзіміздің ішкі рыногымыз жаңағы облыс көлемінде, республика көлемінде шығарып жатырмыз. Сол Астана қаласына алып бардық, Алматы қаласына, и облыстағы орталығымыз Шымкент қаласына әкеп сатып, бұл экспортқа әлі шыға қойған жоқпыз. Ендігі алдағы күннің еншісіндегі болашақтағы жоспарларымыз да бар. Қазақстанның қай өңірлеріне көбірек сұраныс? Астана қаласына. Астана қаласына сұраныс көп болады. Алматы облысы қаласына да сұраныс болып жатыр. Сол жаққа алып барамыз. Енді алмалы бақ Алматы қаласының өзі біздің түлкібастың алмасын сұратып отса, онда шын мәнінде бұл өнімнің сапасының жоғарылығын көрсетеді ғой. Енді ауыл шаруашылығы саласына тоқталсақ, жалпы бұл салада көш бастаған Ақсанат инженерінің жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бүгінгі тыныс тіршілігі, жалпы балық өсіру жұмыстары қалай жүзеге асырып жатыр? Ақсанат инженерінің жауапкершілік серіктестігі енді соңғы жылдары ауданның әлеуметтік экономикалық жағдайын көтерілуіне бірден бір себепкер шаруа қожалығы болып табылады. Оның басты біріншісінде ет бағытында қазіргі өзіңіз білетін грейфуд, ангус деген қарамалдарының саны 550 басқа дейін жетті. Сол бағыттарда сонымен бірге қой шаруашылығын жүзеге асырады. Асыл тұқымды жылқыларымызды, қазақтың жаңа жабасын, ақалтеке жылқыларын, бүгінгі таңда 200-ге жуық жылқы, асыл тұқымды жылқылары бар. Ол енді ауданымыздың ат спортын дамытуға өздерінің үлкен үлестерін қосып келеді. Жастарымыз ат спортымен айналысуда, және де өздерінің ат спортын айналысатын манеждері бар. Сол жерде көптеген іс-шаралар өткізіледі. Сонымен бірге Ақсанат инженерлік балық шаруашылығында да өзіміз білетін форель және осетра балықтарын өндіреді. Биылғы жылы 60 тоннадай балық етін өндіріп, 500 килограммдай уылдырықты өндірді. Оны осы облыс орталығындағы мейрамханаларға, осындағы дүкендерге өткізеді өнімдерін. Және де Ақсанат инженерліктің осында айта кететін туризм саласын дамытуда да өз үлестерін ауданға өте қосып отыр. Бір мезетте 1000 адамға дейін қабылдайтын демалыс аймағы бар, үлкен бассейндер бар. Осы жылы маусым айында іске қосылып, ел игілігіне беріп, ел халық, облысымыздың тұрғындары сонда демалып қайтып отыр. Енді Нұрбол мырза, туристік жағын айтып қалдыңыз ғой ауданның. Осыған толығырақ тоқтала кетсеңіз, жалпы ауданның туристік әлеуеті қандай? Қазақстандықтар қаншалықты осы демалуға барады Түлкібасқа? Енді өзіңізге белгілі, біздің ауданымызда ұлттық паркіміз бар, Ақсу жабағылы паркі, сосын Сайрам-өгем, тағы да екі ұлттық паркіміз бар. Сол жерде табиғатын тамашалауға шетелдіктерінде қонақтар келіп жатады. Сонымен бірге ауданымыздың Машат шатқалында жеке меншік 10-11 лагеріміз бар, балалар демалдыратын. Сол жерде облысымыздың мектеп жасындағы балалары жазғы демалыстарын сонда өткізеді. Туризм саласын ары қарай да дамытамыз ба деген бірнеше жоспарларымыз бар. Енді оның барлығын біз 2018-2019 жылдары іске асырамыз ба деген ойдамыз. Жалпы енді сол Ақсу жабағылы паркіміздегі жаңа ұлттық парктің аясында
Сайрам ұғым ұлттық парктің аясында, сол жердегі жаңа табиғи қорықтың аясында біршама жоспарларды алдағы күндерде іске асыратын боламыз. Нақты қабылданған жобалар бар ма? Бар болса қандай? Бүгінгі таңда нақты жоспарларымыз бар, бірақ нақты қабылданған жобан жоқ. Дәл айта алмайсыздар. Енді жалпы халықтың әл-ауқаты дегенде ол халықтың жұмыспен қамтылу жағдайы ғой еске түсетіні. Енді осы аудандағы тұрақты жұмысқа орналаса алмай жүрген азаматтардың саны қаншама? Жалпы өрлеу бағдарламасымен өз кәсібін ашқандар бар ма? Жалпы ауданымызда 110 мың 957 тұрғын бар, соның 54 мыңы нақты жұмыспен қамтылған. Ауданымыздың жұмыссыздық деңгейі 5,1% болып, 2747 адамды құрайды. Соның ішінде өрлеу жобасына қамтылғаны 750 отбасының 4335 азаматы өрлеу жобасына қатыстырылып, осы жылы 246 миллион 800 мың теңгені өрлеу жобасына арқылы азаматтарға ақшылай жәрдем берілді. Сол қаражаттарын алған азаматтарымыздың басым көпшілігі мал шаруашылығына, құс шаруашылығына, сонымен бірге өздерінің жеке үйлерінде тігін цехтарын ашып, шаштараздарын ашып, сондай ары қарай өздерінің жеке кәсіптерін ашып, жұмыспен қамтылып отыр бүгінгі таңда. Енді ол бойынша да біз жұмыстарды ары қарай атқаратын боламыз. Нақты жұмыссыздық деңгейін төмендетуге енді жұмыстар жүргізіледі. Жалпы енді қазіргі таңда осы жұмыссыздарды, мамандық игермегендерді, немесе жас кезінде бір мамандықты таңдап, кейін жаңағы қызығушылығы өзгерген азаматтарға мемлекет барынша қолдау көрсетіп отыр, иә? Осы жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы жалпы жұмысқа орналасып, үш айлық қазіргі таңда курстар бар, кәсіптік білім беріп, оқытып жатыр. Осы Түлкібас ауданында жұмыссыздар басым бағытта, қай бағытта жалпы, қай салада оқып жатыр? Нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті қолдау 2017-2021 бағдарламасы аясында біздің ауданымыздан 180 азаматты үш айлық курсында оқыттық, ары қарайғы жұмыстарға тұрғызуға біршама азаматтардың жұмысқа орналастырдық. Ендігі ол жердегі ең керекті мамандықтар жаңа дәнекерлеуші ұсталарымыз дейміз ғой, жаңа сондай мамандықтарға, орта мамандықтарға жаңа сұраныс көп. Сол сұраныстар бойынша алдағы уақытта да жұмыссыздықтың деңгейін төмендетуге осы бағдарламаның аясында қысқа мерзімде оқытып жұмысқа орналастыруға қыпал жасайтын боламыз. Жалпы осы жастар әлі де қызығушылық танытқан жастар болса, осы жұмыспен қамту бағдарламасына әлі де қабылдап жатырсыздар ма? Қазіргі таңда жастарымыздың жұмыс жеке кәсібін ашқысы келетін біздегі жастар көп. Оларды біздің облыстық жаңа ырыс микрокредиттік ұйымдар арқылы несиелендіру бағдарламасымен несие алып беріп, өз кәсіптерін ашып отыр. Олар техникамен айналысқысы келетіндер бар, өздерінің жеке цехтарын ашып, тігін цехтарын ашқысы келетіндер, қолөнер бұйымдарын ашқысы келетін азаматтарымыз бар. Жеке шаруа қожалықтарын құрып, жастарымыз жоғарыда айтып кеткендей, қысқа өздеріне бір тиесілі 5 гектар, 10 гектар жерлеріне алма бауды кішкене еккісі келетін жастарымызға барынша қолдау көрсетіліп, ырыс микроүйім арқылы осындай жастарымызға осы жылға қаражаттар несиелендірілді. Жалпы 100 миллионнан аса қаражат алынды осы. Тамаша, бәрекелді. Жалпы қазіргі таңда мемлекетімізде іске асырылып жатқан үлкен бір жоба бағдарламалардың бірі бұл Нұрлы жер бағдарламасы. Нұрлы жер бағдарламасы Түлкібас ауданында қаншалықты іске асып жатыр? Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жылдың басында бізде көп қабатты 2 тұрғын үй пайдалануға берілді. Сонымен бірге келесі жылдың бюджеттік жоспарына біз аудан орталығынан Тұрар Рысқұлов ауылының 5 тұрғын үйді жоспарлап отырмыз, және де Сәстөбе поселкесінің 2 тұрғын үйді. Жалпы келесі жылы Нұрлы жер бағдарламасымен 320 пәтер берілетін болады осы келесі жылдың жоспарына. Сонымен бірге 4 ауыл округтында, біздің Майлыкент ауыл округында Балықты, Жабағылы және Түлкібас поселкесі ауыл округтарында
егжей-тегжей Састөбе поселкесі қосымша егжей-тегжей жоспарлар белгіленіп, инженерлік инфрақұрылым жүргізуге жобалық сметалық құжаттар дайындалады келесі жылға. Сол жұмыстардың аясында нұрлы жер бағдарламасы арқылы үш ауыл біздің үш округімізде Түргібас поселкесінде, Састөбе поселкесінде, Майлыкент ауыл округында 2018 жылы жаңа айтып кеттім, тұрғын үйлер салынады, 2019 жылға да ары қарай жалпы тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы аясында көпқабатты тұрғын үйлермен қамтамасыз ету. Аудандағы тұрғын үйге очередьте тұрған, кезекте тұрған 1322 адам бар. Соның барлығын алдағы күндерде осы үш жылдың ішінде толық қамтимыз деген жоспарымыз бар өзіміздің. Сонымен бірге Балықты ауыл округында және Жабағылы ауыл округтерінде инженер инфрақұрылымдарын жобалық сметалық құжаттар дайын болғаннан кейін жүзеге бюджетке ұсынып жүзеге асырып, ол жерлерде елді мекеннің шекарасы кеңейтіліп, жеке тұрғын үй қосалқы шаруашылығын жүргізуге жер учаскелерін береміз деген жоспарларымыз да бар. Нұрлы жер бағдарламасының аясында. Жалпы ауданды дамыту үшін қазіргі таңда қай салаға, қай бағытқа басымырақ мән беріп отырсыздар? Мәселен, абаттандыру жағы ма, әлде мүмкін газ, су тартып жатқан шығарсыздар? Қандай жұмыстар атқарылып жатыр дамыту үшін? Енді ауданымызда өзіміз жоғарыда айтып кеткендей, біздің ауданда ол газ, су мәселесі, жарықтандыру мәселесі 95-98% шешімін тапқан болатын болса, бүгінгі таңда біздің ең бірінші ол нұрлы жер бағдарламасы арқылы аудандағы тұрғын үймен қамтамасыз ету бірінші бағытта. Екінші, енді аудан орталығын және ауыл округтарын абаттандыру жұмыстарын, тазалық жұмыстарын жүргізіп, және де сол жерлерде ескерткіштерімізді жаңартуға. Сонымен бірге үшінші ол ауыл шаруашылығы мақсатындағы біздің жерлеріміздің суғармалы жерлердің пайдалансқа қайтадан енгізуіне байланысты аудандағы барлық біздегі каналдарымыз бар. 111 каналымыз 572 шақырым құрайтын, сол каналдарды республикалық меншікке өткіздік. Сол республикалық меншікке арқылы 2018-2019 жылдары күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп бітіретін болсақ, біздің ауыл шаруашылығы мақсатында соның ішінде суармалы жеріміздің көлемі әлдеқайда көбейетін болады. 10 мың гектарға дейін суармалы егістік жеріміз қайтадан пайдаланысқан еді. Сол арқылы біз ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді, оның ішінде жаңа алма бауымызды ары қарай да жандандыруға бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Енді мынау қыстың көзі қырауда, қанша дегенмен оңтүстікте қанша қыс жылы болады дегенмен де қыс өзінің суығы, өзінің қаталдығы болады. Енді осы мезгілге аудандарыңыз қаншалықты дайын? Енді қыс мезгіліне бізде жаңа айтып өттім, біздің барлық мектептеріміздің, балабақшаларымыздың бәрі газбен қамтылған, көгілдір отынмен, қатты отынмен біздің санаулығына мәдени ошақтарымыз бар, оның барлығына қатты отын жаңа көмірімізді түсіріп алдық. Ал жалпы ендігі мақсатымыз, ендігі жұмыстарымыз тек қысты кезінде қар тазалау жұмыстарын жүргіземіз. Ауа райына байланысты басқа жұмыстарымыздың барлығы 100%-ға дайын десем болады. Яғни төтенше жағдайлардың барлығын алдын алып қойдық. Енді басқа да осы ауданның жалпы экономикасының көтеруде ол кәсіпкерлік саласы ең бірінші рөлде десек болады. Енді осы кәсіпкерлік саласын дамыту үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қандай шаруалар атқарылып жатыр? Кәсіпкерлік саласында мемлекеттік жекеменшік дамытуда бізде осы жылы осы желтоқсан қараша айының соңында пайдалансқа берілді. 100 орындық Ақбегі ауыл округынан балабақша соғылды. Сонымен бірге Арыс ауыл округынан спорт алаңшасын соғамыз ба деген жекеменшік кәсіпкерлік аясында Састөбе поселкесінен де сол спорт саласына қатысты біраз жұмыстар жасаймыз ба деген жоспарымыз бар. Ал нақты орындалғаны ол енді Ақбиіктегі біздің жекеменшік әріптестік аясындағы балабақшамыз, 100 орындық балабақша балаларға. Жалпы аудандағы балалардың балабақшамен қамтылуы қаншалықты деңгейде орындалып жатыр? Енді бүгінгі күнде біздің сол жаңағы айтып өткен балабақшамен қосып есептегенде 39 балабақшамыз бар.
өткен жылы мен салыстырғанда осы жылға біз 93.6%-ға балаларды қамтып отырмыз. Керемет. Енді қазіргі таңда көптеп талқыланып жатқан Нұрбол Мырза, елбасының рухани жаңғыру мақаласы. Бұл мақала аясында кеше ғана 100 жаңа есімді анықтадық, еліміздегі үлгілер тұлғаларды белгіледік. Жалпы өздеріңіздің өңірлеріңізде осы елбасының рухани жаңғыру мақаласын жүзеге асыру бағытында қандай істер атқарылып жатыр? Қандай үлес қосып жатырсыз? Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясындағы ішіндегі бағдарламалармен, соның ішінде қоғамдық сананы жаңғырту деген бағдарламасы бар. Мемлекеттік тілдің латын әрпіне өту, 100 жаңа есім, туған жер, Қазақстанның киелі жерлері бағытында барлық бағыттар бойынша жұмыс топтары құрылып, бүгінгі таңда жұмыстар жүргізілуде, халықтармен кездесулер өткізіп жатырмыз. Бірнеше 100-ден аса кездесу өткіздік, семинар өткізіп, дөңгелек столдар ұйымдастырып, терең елге жеткізу мақсатында барлық осы жасалынып жатқан іс-шараларымызды аудандық Шамшырақ және Машат деген газеттеріміз бар, сол газеттеріміз арқылы елге таратып отырмыз. Сонымен бірге елден шыққан азаматтарымыз жаңағы біршама демеушілік жасалып, мектептерге бір Машат ауылы округындағы мектебімізге компьютерін сыйлап отыр. Сонымен бірге оңтүстіктің жаңағы киелі жерлерінің географиялық картасы жасалынған, өзіңіз білесіз. Соның ішінде біздің 4 киелі жеріміз белгіленіп отыр. Ол біздің Түркібас әулиеміз, Ақтас әулиеміз, Келте Машаттағы Жалғанаты әулиеміз, Жабағылдағы, Қасқатастағы жазбалар. Осы 4-еуінің де айналасын абаттандырып, тазалық жұмыстарын жүргізіп, жол бойларына 3 тілде жол сілтемелерін қойып, өз деңгейінде жұмыстар жүргізіліп жатыр, бірақ ол ары қарайда жанданатын болады бұл жұмыстарымыз. Енді осы киелі мекен деп отырсыз ғой, киелі мекенге туристер бару үшін оларға қолайлы жағдай жасалу керек. Қаншалықты орындап отырсыздар, осы үдеден қаншалықты шығып отырсыздар? Енді ол баратын, туристер баратындай барлық ол жерде жағдайлар жасалынған, жолдары жөнделінген, электр жарығымен жарықтандырылған. Мысалы, өзіңіз білесіз, жаңағы Түркібас әулие дегеніміз өзіміздің аудан орталығына жақын жерде жолдың бойында орналасқан. Барлық жағдайлар жасалынған 4 әулиелі жерімізге. Енді осы рухани жаңғыру бағытында жалпы елді рухани жаңғырту үшін оның мәдениетін, оның жаңаға кітапханаларын жаңғырту керек қой. Енді осы орайда бүгінгі ахуалы қандай осы рухани мәдени ошақтардың? Жалпы аудан бойынша мәдени ошақтарымызға келетін болсақ, енді 54 мәдени ошағымыз бар. Аудандық мәдениет үйлері, кітапханаларымыз, клубтарымыз дейміз. Соның аясында осы жылы 4 ауыл округтің мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтті. Шақпақ ауыл округында, Кемербастау ауыл округында, Састөбе поселкесінде және сонымен бірге Керейт ауыл округында. Ендігі бізде жалпы күрделі жөндеуден өткізілетін тағы да 11 мәдениет үйлеріміз бар. Оның 9-ына қазір жобалық сметалық құжаттар жасауға келесі жылға бюджетке ұсынып отырмыз. Сонымен бірге Машат ауыл округындағы мәдениет үйімізді және аудан орталығындағы мәдениет үйді келесі жылы күрделі жөндеуден өткізетін боламыз. Жалпы ол жерде тек күрделі жөндеуден өткізіп қана қоймай, мәдениет үйіндегі мәдени қызметкерлеріміз, мәдениет саласында қызметкерлермен бірлесіп, аудан көлемінде барлық мәдени іс-шараларды барлық ауыл округтарында өткізіп отыратын боламыз келесі жылы. Жыл бойы жаңа өзінің іс-шаралары болады. Сол бойынша концерттік бағдарламалар, басқа да мәдени іс-шараларды аудан көлемінде барлық ауыл округтарын аралап жасайтын болады мәдени қызметкерлер. Тамаша, Нұрбол Мырза, енді осыншама сұрағымызға жауап беріп, біздің студиямызға келіп, арнайы уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөлістіңіз ғой, осы жоспарларыңыздың барлығына сәттілік тілейміз. Түркібас ауданы қарыштап дами берсін дейміз. Осымен бүгінгі бізге берілген уақытта тамам. Келесі эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.